Сәлем, достар! Біз бүгін сіздерге «Блогер қыз» деген видео түсіретін боламыз. Иә, достар, менде сообщество ашылды, сондықтан сіздермен бес серияның аттарын жаздым. Сол кезде сіздер ең көп жинаған балл, ол бізде «Блогер қыз» деген серия болды. Ода бізде 100 балл болды. Қазір енді біз «Блогер қыз» деген түсіретін боламыз. Ал біз бастайық. Мен Дубайға көшіп келгенім жақсы болды, әйтпесе Алматы дегеннен шаршап кеттім ғой. Так, ой, мына видеомды ашайын. Сәлем, достар! Мен осындай Дубайға 1 миллион ақшаға өзім әдемі үй алдым. Қазір бірге бәрін көрейік. Достар, қараңыздар, мына жақта өте көп көп коктейльдер екен. Ал мына жақта осындай теңіз және де осындай отыратын, рахаттанып. Вот, ал мына жақта свет осындай. Достар, кешірім сұраймын артық дауысқа. Достар, сосын осындай әдемі кухня. Қараңыздаршы, мынаның әдемі болып тұр ғой. Так, сол видео біртүрлі болып кетті, оны да өзім көріп шығайыншы. Мына зал кең, әдемі, күшті. Так, мына аяқ жуынатын жер, балкон. Ал мынау шкаф, мұны күшті отыруға, эстетичный үй екен. Так, мен өзіме бөлмеме келсем, шамалы күшті екен. Так, қоян киімдерімді орналастырайын. Так, бәрін орналастырдым. Енді мына очкиімді қояйын, мынау бантигімді қояйын, салып қояйын оның да. Мә, қарным ашып кетті. Мына киімді киіп алайыншы. Ой, жоқ, мына киімді киіп алайын. Барып енді мен видео түсіріп, тағам дайындауым керек. Бұл жақта продукты бар ма екен? Так, ой, жоқ екен. Ну, мен қазір барып дүкеннен әкелейін. Мә, күштілеп толтырып қойдым. Так, мен қазір не жесем екен? Так, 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 а мен қазір осыны пісіремін. Так, сосын жаңа осы пирожиктерді пісіру керек. Мына жаққа қойып қояйын телефонымды. Ал мынаны мына жаққа. Мынандай күшті шай бар екен ғой, соны қазір сосын не істеп аламын. Бірінші мынауымды қойып алайын. Так, енді мен мынаны осы пешке салайын, сосын өзі піседі. Так, мынаны көрейінші, кексті. Ой, мынау өзі пісіп тұрған нәрсе екен ғой. Жарайды, онан да мен осы неге істеп қояйын, осыған салып қояйын. О, пісті ғой. Так, енді мынаны мына жаққа қояйын. Так, мына кексімді. Достар, кешірім сұраймын артық дауысқа. Так, болды. Ой, енді мынау дайын шайды ішіп алайын. Так, болды. Енді мынау екеуін жеп алайын. Ой, мен бірақ музыка. Достарыма айтайын. Достар, міне, мен осындай тағамдар дайындадым. Біреу осындай кекс, ал мынау осындай сырмен печенье. Қараңыздар, қандай әдемі! Енді қазір Осы кексімді жеп аламын. Құрыңыздар, өте дәмді көрініп тұр ғой. Келесі видеода моти жейтін боламыз. Мен мотиді вообще жеп көрмегем. Сондықтан. Той, қайдағы моти? Бекер айттым бір. Ой, жарайды, мейлі. Так, қойны нені ішіп алайын. Енді мына қояйын. Мына тілекемді жуып тастайын. Ой, мен бүйтіп үйде отыра бергенше, Дубайдағы ең әдемі жерге бармаймын ба? Кеттім, әдемі киімді киіп алып, Дубайдың әдемі жеріне барайын. Так, мына киімді кисем бе екен? Жоқ, бұл біртүрлі болады. Ал мына киім ше? Жоқ. Анда манағы киімді кие берейін. Так, қой. Енді мен мынау сумканы ұстайын ба? Жоқ, бұл біртүрлі болады. Так, күтте сумка алу керек. И мейлі, так, қой, кеттім мен. Достарыма айтайын, достар, мен қазір Дубайдан ең әдемі жеріне барамын. Менімен бірге болыңыздар. Ал кеттік. Міне, ол жақтан барамыз. Достар, осы видеом сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар. Бұл бізде блогер қыз бірінші сериал. Қош сау болыңыздар.